Бүгін Астанада жұмыс жәрмеңкесі өтті. Еуразиялық гуманитарлық колледж ғимаратында өткен шараға 500-ден астам жұмыс іздеуші қатысты. Шара мемлекеттік жұмыспен қамту 2020 бағдарламасы шеңберінде жүзеге асты. Айта кетейік, бұл жыл басынан бері үшінші рет өткізіліп отырған жәрмеңке. Жәрмеңкеге 25 мекемеден жұмыс беруші қатысты. Олар 200-ден астам орын ұсынып келген. Сұранысқа ие мамандықтар тізімін құрылысшы, есепші, көлік жүргізушілер бастап тұр. Сағат 10-нан бері қазіргі уақытта 100-ге жуық адам өз түйіндемелерін алып кеп, өзіне лайықты жұмыс орындарын тапты. Астанада жұмыссыздық деңгейі 6,7% құрайды. Жұмыс іздеген экономист, заңгерлер көп. Жұмыс берушілер керісінше қарапайым жұмысшы табылмайды дейді. Мәнерлеп сырғанау, соның ішінде шорт-трек, шайбалы хоккей, конькимен жүгіру спорт түрлерінде бізде мамандықтар өте аз. Неге десеңіз, Қазақстан жоғары оқу орындары ондай мамандықтар дайындамайды. Жұмыс өтілі бұл жас маман үшін ең ыңғайсыз сұрақ. Үмітін үкілеп келгендердің арасында ол жалғас та бар. Ол арқалықта оқу бітірген. Ендігі мақсаты астаналық болу. Колледжге мұғалім болып жұмысқа кіргім келеді. Бұл жерде әлі колледждің мұғалімдері келе қойған жоқ. Сондықтан да жастар практикасы туралы сұрадым. Жастар тәжірибесі. Яғни ол жерде де өз мамандығыммен 6 ай тәжірибеден өтіп, өз мамандығыммен жұмыс табуға болады екен. Жыл басынан бері жұмыспен қамту орталығы 1664 адамның жұмыс табуына көмектескен. Солардың қатарында Есбол да бар. Ол бұдан бұрын өткен жәрмеңкеде жұмыс тапқан. Жұмыспен қамту орталығына мекемесіне бардық. Содан осы Астана көгалдандыру құрылысына жіберді. Жалпы трактористпін өзім. Осында жұмысқа кеп тұрдық. Жалпы жұмысым өзіме ұнайды. Қазір жұмыс таңдайтын жастар көп, ал ерінбей еңбек еткісі келетін адамға жұмыс көп. Тек талпыну қажет дейді Есбол. Ғабит Бөкенбайұлы, Қазбек Мамбаев, ұлттық арна.